Адамның ақыл ойының деңгейін IQ тест анықтап бере ала ма? Немістің Der Spiegel басылымының тілшісі Анетте Брунс осы сауалды әлемге әйгілі ғалым, ақыл ой жетістігін зерттеуші Алёша Нойбауэруге қойыпты. Адамның ақыл ойы 15 жасқа дейін дамиды. Бұл ең алдымен оның қандай балабақша мен мектепке барғанына байланысты. Осыдан кейін білім беру саласында қай мәселеге басымдық беру керектігін аңғаруға болады. Деген профессордың ойынша, түрлі кемсітушілікке тап болған адамдар өзіне сенімсіз болып келеді. Әрі олардың IQ деңгейі өзіне сенімді жігерлі жандармен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Дамудың шыңына шыққан көптеген мемлекеттердегі IQ тест деңгейі 100 жылдың ішінде жоғарылап, биік межеге жетті. Мұны 1984 жылы Джеймс Флинн алғаш рет анықтаған еді. Бір ғасырда адамзат IQ сынаққа 30 пункт қосыпты. Мұны ғалымдар бірнеше себеппен байланыстырады. Біріншіден, ата-анасының ақыл ойы төмен деңгейде болған сәбидің интеллектісі олардан жоғары болуы мүмкін. Екінші себеп, күнделікті ішіп жейтін тамаққа байланысты. Үшіншіден, өзге елден келген адамдармен араласқан тұрғындар бұрынғыдан да ақылды бола түседі екен. Бір қызығы, бұл ұйғарым да әлі күнге жіті зерттеліп дәлелденбеген. Қытай шетелдік қалдықтарды өңдеуге қабылдаудан бас тартуы мүмкін, Еуропа керексіз үйінділердің астында қалды. Еурокомиссия бұл мүмкіндікті мүлт жібермеуге тырысады. Осылайша пластик қалдықтарды қайта өңдеу нарығына қайта серпін бермек ниетте, деп хабарлайды немістің Handelsblatt басылымы. Еуропалықтар жыл сайын шамамен 26 миллион тонна пластик қалдықтарын тастайды екен. Олардың тек 30% қайта өңделеді, ал қалған бөлігі қоқыс төгу орындары мен табиғат аясында өртеледі, деп жазады материал авторы Тил Хоппе. Осыны алға тосқан Элен МакАртур қорының сарапшылары дабыл қағып отыр. Егер жағдай өзгермесе, енді 30 жылдан кейін әлемдік мұхиттағы пластик қалдықтардың мөлшері суда жүзген балықтан да көбейеді. Бұл қоқыс бара-бара дастарханға да түседі. Ал мұның денсаулық үшін зияны адам айтқысыз, деп жазады автор. Қаңтар айының орта шенінде Еуроодақтың қаржылық жоспарлау және бюджет мәселелері жөніндегі комиссары Гюнтер Эттингер пластикке жаңа салық салу керектігін ұсынды. Басылымға берген сұхбатында Еурокомиссияның вице-президенті Юрки Катайнен бұл салықтың кімдерге салынатынын нақтыламады. Осылайша салықтың шикізатқа немесе пластик өндірушілер мен тұтынушылардың қайсысына міндеттелері белгісіз күйінде қалып отыр. Евроньюс халықаралық ғарыш станциясындағы алғашқы еуропалық зертхана Коламбус модулі туралы баяндайды. Ғалымдар мен астронавтар Коламбус модулінің осыдан 10 жыл бұрын халықаралық ғарыш станциясымен түйіскенін айтады. Арнайы шаттлмен орбитаға шығарылған осы модульдің ішінде уақыт өткізу астронавт Паоло Несполидің сүйікті ісі көрінеді. Еуропалық астронавтар үшін Коламбус кәдімгі үйге айналған. Халықаралық ғарыш станциясындағылар Коламбус пен зертхана үшін жауапты. Осы модульдің жұмысын бақылап, барлығы қалыпты жағдайда болуын қадағалайды, деп жазады автор. 10 тонналық Коламбус модуліне халықаралық ғарыш станциясынан арнайы орын берілген. Модульдің іші қыздың жүгіндей жинақы, қажеттінің бәрі де ескерілген. Өйткені мұнда көптеген ғылыми қондырғылар орналасқан. Мұнда ұдайы микрогравитация болғандықтан зерттеу жұмыстарын үздіксіз жүргізуге мүмкіндік бар. Салмақсыздық жағдайында өсімдіктердің қалай өсетінін де анықтауға болады. Енді ғалымдар орбитада қажетті азықты астронавтардың өздері өсуге мүмкіндік беретін жүйені ойлап табуды көздеп отыр. Паоло Несполидің өзі аядай модульдің ішінде ғарыш туралы ғылыммен айналысуға болатынын мақтанышпен айтады. Ерлердің жыныстық белгісін айқындайтын Y хромосомасы бірнеше миллион жылдан кейін жоғалып кетеді екен. Бұл туралы Кент университетінің генетигі Дарен Гриффин Science Alert басылымындағы мақаласында жариялады. Бірқатар зерттеушілер бұл тұжырымды растап отыр. Ғалымдар хромосоманың өз тарихында қатты азып кеткенін айтады. Әрі бұл процесс одан әрі жалғасып 4,6 миллион жылға созылуы мүмкін. Бұл аздай ұрықтандыру қабілетінің нашарлауы да байқалады, деп жазады басылым.